Elbasının şağın және orta biznes subyektilerin tekseruge moratoriy jarayılauın Karagandılık kasipkeler de zor kuanışmen karşı aldı. Енді қадағалаушы органдардың жөн-жосықсыз тексерісіне жол жоқ. Бұл кәсіп ашып, оны одан әрі дамытуға таптырмас мүмкіндік. Сондықтан Қарағанды облысының кәсіпкерлер палатасы бизнес өкілдерін босаңсымай жұмыстарын жүйелендіруді ескертеді. Қарағанды облысында бүгінде шағын және орта бизнеспен айналысып жүрген 60 мыңға жуық кәсіпкер бар. Олар осы бизнестері арқылы мыңдаған адамды жұмыспен қамтып отыр. Алайда бұған дейін бір ғана кәсіпкердің өзі жылына 150 тексерістен өтіп келген. Мировой практики не существует. Әлемдік тәжірибеге сүйенсек, онда кәсіпкерлерді тексеру деген жоқ. Жалпы салығын үнемі төлеп отыратын бизнес өкілдерін не себепті тексере беретіні түсініксіз. Егер тексеріс барысында ағаттық кетіп жатса, кәсіпкерлер ауыз бастырық тығып әуреленеді. Сондықтан мораторий алдымен жемқорлықты жояды. Бізді қуантып отырған осы. Мораторий барысында үкімет тексерістер өткізудің жаңа әлемдік стандартқа сай ретін ойластырады. Сондықтан мораторий жарияланды деп кәсіпкерлер арқаны кеңге салмай, керісінше жауапкершілікті еселеу керек деп есептейді Қарағанды облыстық кәсіпкерлер палатасының басшылығы. Әрбір мемлекеттік органдарды, бажарлы службаны, салық органдарын және де басқа органдарды шақырып, бірігіп жаңағы кәсіпорынға шығып, ол кәсіпкерге sizin neyiriniz dursa mes, neyirinizde katı var, nana jönlürük, ana pazarlı sigilizatsı dursa durgan jok, neyirde pisok bulurük de bärin aytuğa biz dayınbız. Жарияланған мораторий сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа тосқауыл болатынын айтады дөңгелек үстелге қатысушылар. Себебі 2013 жылдың өзінде қадағалаушы орган тарапынан облыста 98 заңсыз тексеріс орын алған. Кәсіпкер заңның барлық талабын орындаған жағдайда тексеруші органдар оған мүлде бармайды. Нәтижесінде кәсіпкерлерге қойылатын талаптардың жалпы саны 30%-ға қысқармақ. Мен өзім бухгалтерлік есеп жүргіземін, жылына 5-10 шақты кәсіпкерлер жапқан кезде заңға байланысты уақытта жабылмайды, 3 айдан болмаса 1 жылға дейін созылып отырған осындай мәселелер көп. Сондықтан біз бүгін кәсіпкерлердің нем құрайды өзінің жұмыстарына қарамай, шынымен жауапкершілікпен қараса, ешқандай мәселе сондай бір, оларды тығырыққа әкелетін мәселелер көтерілетін деп ойламаймын. Тағы бір айта кетерлігі, егер кәсіпкерлерге тұрғындар тарапынан шағым түссе, олар жуырда ғана ашылған тұтынушылар қорғау агенттігіне жүгіне алады. Қарағанды облыстық кәсіпкерлер палатасы мораторийдің қыр-сырын ақпараттандыру жұмыстары әлі де жүретінін айтады. Аудан аймақтардағы жеке бизнес өкілдерінің бұл мәселе бойынша көкейкесі сауалдары болса, кәсіпкерлер палатасының аудандық филиалдарынан біле алады. Гүлбақша Қажанова, Қайыргелді Сәбитов, Роман Капулов, Қазақстан, Қарағанды телеарнасы.